Оңтүстік Қазақстан облысындағы бірқатар мектептерде рұқсат етілмеген тауарлар сатылуда. Білім ұяларын аралап көрген қоғамдық ұйым өкілдері осыған көз жеткізген. Мәселен, Мақтарал ауданындағы 7 бірдей мектепте шәкірттерді тамақтандыру талапқа сай келмейді дейді. Мұндай жағдайлар облыс орталығындағы оқу орындарында да кездеседі екен. Құныққан кейбір кәсіпкерлер тағам қауіпсіздігін сақтамайды. Асханаларда тіпті тоңазытқыш жоқ. Осының бәрін тиянақты тексеруге құзырымыз болмай тұр деген ұйым өкілдері көзбен көргендерін бүгін былай жеткізді. Өз көзімізді көргеніміз коланы көрдік, носкилерді сатылып жатқанын көрдік, және сосискамен жасалған тағамдарды көрдік. Жасөспірімдерге сосискадан тамақ жасалынбау керек.